Бірінші раундты бастайтын боламыз. Бұл жерде де жалпы басымдылықты өз қолына алып Алексей барлығын осы жерден шешіп тастайды деген сенімдеміз. Тағы да, тағы да міне. Шахкан Сагар барынша. Бірінші номермен жұмыс жасап көргісі келген еді. Алғашқы раундта дегенмен оған Алексей мүмкіндік бермеді. Міне, қорғаны, ай, тамаша. Қорғана жүріп, міне, бір апперкотты қалай әдемі өткізді қазір. Міне, тисе тереке, тимесе бұтаққа да бұра беретін үнді боксшыларына осындай тактика керек. Міне, осындай бапкерлік құрамның, бапкерлік штабтың қандай керемет жұмысы көзге ұрып тұр міне. Керемет. Қазір нокдаунды ашуы мүмкін қазір Алексей. Бұл финалдық кездесуді де мерзімінен бұрын аяқтап жатса таң қалмаңыздар. Осы уақытқа дейін ұзаққа созбаған қарсыластарын бірінен кейін бірі сұлатып тастаған болатын. Енді мінекей финалдық кезеңде Жаққан Сагарға да мүмкіндік бермейтіндей көрініп тұр қазір. Тамаша, міне қорғана жүріп, қорғана жүріп, екінші нөмірмен ойнап жүріп қазір басымдылықты өз қолында ұстап тұр деген бұл әрине тәжірибе. Өте үлкен боксшының тәжірибесі білдіреді және де тактикалық бапкерлердің тактикалық тұрғыдан оза шауып тұрғанын тағы бір мәрте айта кетуге болады. Міне, білді үнді боксшының қалай көпігіріне ұра беретінін, шабуылға шыға беретінін және де міне тағы да мына жерде қазір нокдаун ашуға да болатын еді. Апперкот, екі апперкот өткеннен кейін болды ғой, енді басқа не айтамыз. Шахкар Сагар қазір өзінің не істеп жүргенін білмейді. Міне, оң солды қолын сонау жақтан алып келіп жинап ұрам дегенше Хованцев тіпті алдыңғы қолымен ақ ұпай алып жатыр. Жарайсың Алексей қазір. Міне, соңғы минутта қалды отыр екінші раундта. Бұл раундта міне іштен керемет. Жалпы міне іштен ұр деп те қазір жанки, міне осындай соққы керек еді ғой. Іштен және бастан кезек-кезек жеп міне оң қол, екі қолда қимылдап тұр. Аяқпен де әдемі өнер көрсетіп жатыр қазір Алексей Хованцев. Басқа не керек? Енді басын бұқпағанда қайтеді. Жаққар Сагар төреші болса басынды көтер деп жатыр. Міне тағы да іштен, тағы бауырдан бір соққы болса қазір отырайын деп тұр Жаққан Сагар. Міне осылай енді қарсыласын, міне басын бұғат болды. Осымен қазір екінші раунд аяқталды. Міне тамаша, жарайсың Алексей. 5-0 бұл. 4-1 қалай қызық. Айқын 5-0 деген баға бола ма деп едік, дегенмен индонезиялық төреші қазір Шахкар Сагарды бағалаған екен еңбегін. Осылайша төртте бір тіркеліп отыр. Негіз жаман емес. Үшінші раундта қазір Алексейге алғашқы